Қайсар рухты қырандар атты кітап жарыққа шықты. Естеріңізде болса, 2012 жылы 25 желтоқсанда Шымкент қаласының маңында Ан-2 әскери ұшағы құлаған еді. Салдарынан 27 шекарашы көз жұмды. Қайғылы оқиғаның болғанына 2 жылдан асып барады, бірақ қайсар шекарашылардың ерліктері мен жарқын бейнелері әріптестері мен туыстарының жадынан бір сәтте өшкен емес. 2013 жылдан бастап марқұмдарға арналған толғаулар мен өлеңдер толассыз жазылды. Сол естеліктер мен суреттер жырлар негізінде ата-аналар мен шекарашылар кітап жазып шықты. Дәрігер болсам да сондай кітап жазым келді, солар туралы естелік қалсын дедім ата-аналарына. Біздің бүкіл халқымызға бұл естелік, жаңғыз ата-аналарына емес, бүкіл олардың ұрпақтарына. Өзі кітап өте үлкен болды, 600 беттен артық, и бұл кітаптан көп жақсылық білуге болады.